Еліміздің шығысында апта басынан күн райы күрт жылыды. Сондықтан қар көшкіні қауіпі жоғары. Ал коммуналдық мекемелер тасқынға тосқын жұмыстарын күшейткен. Өзен көлдерге мұз кептелісі болмасы үшін жарылыс жұмыстарын бастады. Бүгін Абай облысында мамандар 15 мың шаршы метрден аса аумақта жарылыс жұмыстарын жүргізді. Бұл жұмыстарға 1000 келден астам жарылғыш заттар пайдаланылған. Айта кетейік, мұз жару жұмыстары Семейдің іргесінде Ертіс және Бородулиха ауданындағы Оба өзенінде жүргізілді. Су тасқынын алдын алу мақсатында және Ертіс өзенінің мұзын жылдам кетуіне, жылдам жылжуына байланысты мұз жару жұмыстары жүргізілуде. Мұз жару жүргізу жұмыстары мердігер компания ТО Казэкспо сервис компаниясы жүргізеді. Мұз жару ауданы 9300 шаршы метрді құрайды. Мұз жару жұмыстарына жергілікті атқарушы органдар, төтенше жағдайлар қызметкерлері, кәсіпкерлік защита қызметкерлері жұмылдыруда. Барлығы 20-дан астам адам және 6 техника жұмылдырылған.